Оралдық зейнеткерлер университетте оқуда. Жай университет емес, Күміс университетте. Егде жастағы жандарға арналған арнайы жоба аясында тегін білім алып, жаңа мамандықты меңгеруде. Осылай жалпыстың тал түс екенін өздеріне де, өзгелерге де дәлелдеп жүр. Быйыл ақпан айында өңірде алғаш рет Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінде Күміс университет жобасы бастау алды. Аталмыш жоба зейнет жасына жақындаған жұмыссыздар мен зейнеткерлерді жан-жақты қолдау, оларды әлеуметтендіру, бос уақытын тиімді ұйымдастыру, жаңа дағдыларды үйренуіне, мамандық алып шығуына жәрдемдесу. Барлық сабақтар бізде тегін өтеді. Курс соңында тыңдаушыларға біз сертификат береміз. Қаржылық сауаттылық, цифрлық сауаттылық, арт-терапия және нутрициология, вокал үйірмесі, интеллектуалды спорт түрлері деген және музыка үйірмесі бар. Осы курсқа 50 жастан асқан азаматтарымызды шақырамыз. Күміс университет тыңдаушыларының дені 50 жастан енді асқандар, араларында зейнеткерлер де бар. Жаңаны білмекке ұмтылып, тек замандастарына ғана емес, жастарға да үлгі болып жүр. Нутрициология негіздері және арт-терапия курсын меңгерушілердің бірі Әлия Мұхатаеваның жасы 56-да. 35 жыл еңбек өтілі бар ұстаз Күміс университет жобасы туралы ақпаратты ғаламтордан көрген екен. Осыған дейін, мысалы, жұмыста жүріп, біз дұрыс тамақтан байымыз, үйде де солай дұрыс тамақтан байымыз, жұмыстан барамызда, не оңай соны пісіріп жейміз, да? А енді мында келіп, мен өзімді жаңадан өмір бастап атқан сияқтым, өткені, қазірден бастап, мен мысалы, қалай тамақтану керек бірінші, не, қай неден бастауым керек, өзімді мақсат қойып атырым. Адам жаңа үйде отырып қалмау керек, пенсия жасына жеткеннен кейін, қозғалыста болуымыз керек. Бағытына қарай курстардың ұзақтығы бір айдан үш айға дейін. Оқу тегін, курс аяқталған соң тыңдаушыларға сертификаттар беріледі. Сабақ кестесі тыңдаушылардың өтініш тілегіне қарай жасалады. Пожилого возраста очень интересно работать. Егде жастағы жандарға дәріс оқыған өте қызықты. Олар сабаққа өте белсенді қатысады. Тапсырмаларды жауапкершілікпен орындайды. Жаңа ақпаратты тез үйреніп алуға ұмтылады. Нутрициология, арт-терапия сабақтарынан өздеріне мейлінше қажетті, отбасы мүшелеріне пайдалы дүние үйреніп шығу үшін келеді. Егде жастағы жандарға жаңа мамандық алуға, өздерін дамытуға, жанына жақын іспен шұғылдануға жәрдемдесетін үшінші жастағы университеттер, немесе Күміс университеттер, әлемнің Англия, Франция, Жапония, Қытай елдерінде 60 жылдан бері кең қолданыста. Біздің елімізде қанат қақты жоба ретінде бастау алып, халықтың кең сұранысына ие болып келеді. Күміс университет жобасына 50 жастан асқан кез келген облыс тұрғыны қатыса алады. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Мешанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.